жастағы көрермендерге арналған фильм. Әннің тарихы сол апамның жаңа қара кемпірлігінде апамның соғыстан жоғалтқан екі баласында осы менің ойыма түсіп жаңағы 84-ші жылы ұлы жеңістің 40 жылдық мерейтойының алдында ойыма түсіп кетіп сол жаңа алғашқы 9 шумағын енді мен өзім ақындығым бар осы әндердің сөзі өзіме шыққан маған енді көмектескен өзімнің құрдасым қазір Жамбылда ана Көне Тараз музейінің директоры Тәкен Молдақыны Молдақын екеуміз отырып осын жазғанбыз. Кай, нан түбін жақсылап топырақпен жабындар. Жабындар. Әкелерің айтқан. Балалармен бірге түзу ағаш отырғыз деп. Мына ағаш кейін үлкен емен болады. Иә. Әкелерің тілегін орындайық. Мына Қызылсай деген кішкентай ауыл. Айландырған екі көшесі бар. Мынаны Шолақ көші дейді дағы менің арчағымда ана ауыл көрініп тұр Талтарақ. Соның арчағым ұзын көші дейді. Бұл кезде Қали апам осы үйде тұрады. Міне деме кішкентай ғана ауыз бері қарап тұратын. Біз майданға шақырып атыр. Соғыс. Соғыс. Соғыс дейді. Иә, соғыс дейді. Дүнияй, Қали апамыздың өзіне өттау зарлау мен байқұс. Қали енеміз бір қазан көрістеп қойып, 3-4 күн ішетін байқұс тамақты. Бір 30-ай қойы бар, 15-ай ала сиыры бар болатын, тауға қарай айдайтын. Біз мал бағатынбыз.
Менің үйім шалыма барып жылап байдың баласы ау. Мына сиырды, мына қойды қалай бағар екен? Не күн көрем? Балам келер ме екен жексен құл қосшығым деп балқыс зарлап жүретін өм бойы. Бір күні мен де осы көшеде келсем, мына тура жолдың алдына қазан кішілеу қазан төңкеріп қойыпсың. Әй жеше, мынаған қазан деп қарағым ау, бұл жаңа жексен құлым үйден аттап шыққанда ізін басып қояйыншы деп ізін бастырып қойып еді сол қазанды балқыс. Сонымен зарлап еңіреп жылап жүріп балқыс өмірі өтті бұл дүниеден. Ол қазан кейін жолды тегістеді ғой, сонда жоқ болды ғой. Жоқ болды, ескі қара қазан ғой кішкентай балам. Сыртын бәрі сап-сар болып тот басып кеткен. Сол кезде Қали апам осы үйде тұратын, мына жерде кішкентай ғана ауыз беріп тұратын, қарашаның нашар үй болатын, өте нашар үй. Біз ішіне кірмейтінбіз. Өйткені ішінде қой құрылып жатуы мүмкін. Ішінде апамның өзі де сонымен қосақтасып жата береді. Енді қараңғы заман, соғыстан кейінгі жақсы уақыт емес. Ал енді мына үйде шын айту керек, бұл 76 жылдары осы жерде бірнеше ағайын туғандар жиналып, кәдімгі асар жасап соғып берген үй мынау. Қойын айдап шығады таңертең. Қойын айдап шыға салмен сөйлеп баратады ол кісі. Мен айтам, мен Жекшонқұлға айттым ғой, мен Қосшығұлға айттым ғой, ол келем деп айтты. Әне күні сол аспаннан бір вертолет, вертолет демейді, бір тікұшақ ұшып келді. Соның ішінен орыстардан сұрадым мен, мен баламды көрдің бе дедім, тіл білмеймін ғой, олар да бірдеме айтты. Бірақ қасындағы бір жігіт айтты маған, балаларың келатыр екен, аманасы екен деді. Мен ылғи да осы батысқа қарап балаларымды күтіп отырамын. Тіптен анау кетіп бара жатқан жаңағы араба, машинаның шаңы болса да мен балаларым кеп қалды деп отырамын. Менің балаларым тірі, менің балаларым тірі деп отыратын жар. Асықтарым санаймын күндерде мен шашып бәрін. Ертерек келмесеңдер қос-қозымау. Кетеме балашаға тасып бәрін. 30-40 қой болған оғысының. Сол ақ қойына ақ жіп тағып қоятын, қызыл қойына қызыл жіп тағып, анау Жексен құлымның қойы, мынау Қосшығұлымның қойы. Соларым аман есен соғыстан, отанын қорғап аман есен оралатын болса, осыларымды сойып, бір тойғып берерім халқыма, ел жұртыма деп өмір аңсауман кетті оғысының. Құдай мені осындай қылып қоямы деп кішкене жыланқырап айтады. Ол жыласа мен де жылап қалам. Ой, олар келеді ғой деп келген жоқ оғарлар, артияды келген жоқ. Сендерсіз мына құй қыста екен, баласын жылан жұтқан құста екен. 40 жыл аңыраған үмітімді қалай жоқ қанат қылып ұшпай өтем. 40 жыл арқалаған үмітімді қалайша қанат қылып ұшпай өтем. Құрбанымның от өршіп шаңырағының сөнігені неге? Қойды қырқып, соның жүнін өткізіп, сол жүннің ақшасын бұрынғы анау 47 жылғы червонцтер бар ғой. Соны сол менің жүннің ортасына тығып қояды. Қоңшына тығып қояды. Оны бір күні балалар ақтарыпты дағы. Жаңағы өңкей червонцтер, мынандай ғой червонцтері. Соның бәрі шығып, балалар өшерді
ойнап жүрөт ғой. Енді ары бері саудаға жүрмейтін істейді енді, одан бері екі рет ауысты. Жексен құл қошшыл мен шырақтарым, малыңды алсаңшы кеп санап бәрін. Анаңды жындатаған болаға енді кетер көзім жұмсам талап бәрін. Анаңды жындатаған болаға енді кетер көзім жұмсам талап бәрін. Gece kalmış kanday. Oh. Hayda çıktınız. İyi gökü çayışınız. Hey. Amansız Aman. Hey. Oh, oh. Ben ana kız sayga getip param. Bugün ana benim uldarım kelu gerek. Kelet. Koşu kulum ben ceksem kulum. Bugün kelet. Gözümüzü versin. Ha. Kesinde tüleyimiz koy. İyi ya. Çayışınız iyi gökü. Yok. Ben tezirek kızıl sayga varayın. Şeyine rahmet. Baylan bay koyu boğan, onun kim kırkıp kim alı atkan, kim koyu atkan bilmemiz onun. Şimdi gördük sonday sondaydı. Özümüzden kolumuzdan çay içti. Oğuzun da kolundan çay içtim ben. Bugün de gelmedi. Kızıl saydı. Dümül arama şıktım. Ey kulumlarım. Ölüp etsem, sendirdim kim kütün. Cesahan, cesahan. Kulumlarımdan ansakta cesahan. Ey Şasakan! Oy, botam kolunum. Aha, gel. İşindir, işindir, iş. Karnın açtı mı? Botakandarım, benim kulumdarım. Kulumdarım, benim kos kulunum, benim. Karnlar aç kaldı. İş, iş. Cakslap durmuş. İş, iş, iş. Jutup, jutup, iş. Баласы бірдей соғыста қайтыс болғанда қара қыз алғанда енді қарасауат кісі ғой ол кісі қаттанып айтты апау сіздің екі балаңыз екеуі де өліп қапты қайтыс болды деп айтса май біреу тарс етті сол кезде ана кісі шалқасынан түсіп жаңағы есі ауысып жынданып кеткен жынды кемпір дейтін бүгі қара кемпір деп те айтатын кейбіреулер бірақ көбінесе бейшара кемпір дейтін жаңағы жалғыз кемпір дейтін өзі бұрында денсаулығы жоқ адам есінен ауып Не істеп, не қойғанын білмейтін жағдайға келді. Ауыр қайғы. Бір аяғына кигені көлеш, бір аяғына кигені разкеттің басы. Kızım cumsam o
Bunun eskertkiştiğin avtırı kәсіпкер кәдімгі Астана қаласында кәдімгі Абай үлкен бейнесінің жаңағы авторы Болат Досжанов деген азамат. Ол кісі өзі конкурстан жеңіп алып, осыны маған көрсетіп, алдын ала бұл кісі Досжановтың проектісі бойынша мен айтқам, батысқа қарап бүйтіп тұрсыншы дедім мен. Осылай қарап тұрсың, батысқа қарап. Енді балаларым күтіп тұрған сияқты. Бүгін айталтеке мен білемін деді. Бұл Севастополде, Ресейдің Севастополь қаласында. Анау кино бар, Журавли деген кино бар. Сол кинода осы жөнін айтады. Жаңағы кемпір өзінің жаңа 5-1-дей баласын соғысқа жіберіп қайтпаған сол жаңа тырналар арқылы елестетеді. Сол жерде тұр осындай кемпірдің суреті бар деді. Бұның көй мына кісінің қазақи бізге менталитет, таяғын ұстап кәдімгі қойын бағып жүріп, батысқа қарап тұрған кемпірді сүйіктеп, жаңағы Болат Досжановтың Болат Досжановтың ең соңғы сәттегі өзінің бекіткен проект сойылды. Терлеп жер қызыл шайдау термес көздің жасы жүзім шайды. Жексен құл қошшы қолым кеп қалдым ма, аралы оп қайтайыншы қызыл сайды. Жексен құл қошшы қолым кеп қалдым ма, аралап қайтайыншы қызыл сайды.